Армысыздар, қадірменді телекөремен, арнада көзбе-көз сөзбе-сөз хабары. Бүгінгі хабарымыздың қонағы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеті экономика және құқық институтының директоры Құлмырзаев Нұрлан Серікұлы. Нұрлан Серікұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді сіз экономика және құқық институтының директорысыз. Жалпы институттың жұмыс барысын айта өтсеңіз. Қайырлы күн. Жалпы Қорқыт Ата университетінде қазіргі таңда әр бағыт бойынша өзінің институттар бар. Соның ішінде мен экономика және құқық институтын басқарамын. Экономика ғылымдарының кандидатымын. Негізі өзімнің жалпы бағытым осы экономика саласы және ақпарат технология саласы. Басқарып отырған осы институттың негізгі бағыты да сондай. Біздің институтта болашақ мемлекеттік қызметкерлерді дайындаймыз. Осы экономикалық саладағы мамандар дайындаймыз, есеп аудит бойынша мамандар дайындаймыз, қаржыгер мамандар дайындаймыз, әртүрлі финанстық қаржылық институттарға және де құқық мамандығының осы құқық саласына жұмыс істейтін мамандар дайындаймыз. Онымен қоса тағы да біз туризм деген мамандығымыз бар, біздің туристік саланың менеджерлерін дайындаймыз және әлеуметтік жұмыс мамандарын дайындаймыз. Қазіргі кезде енді цифрлы үкімет және үкіметтің цифрлы платформасы қағидаларына тоқталып өтсеңіз, жалпы қазіргі таңда үкіметтің цифрландыру осы қаншалықты деңгейде халықтың сұранысына қаншалықты жауап беріп жатыр? Жаңа айтып өткендей, өзіміздің қазіргі институттың бағыты ол тек қана экономиканың осыдан бір классикалық экономикамен трансформацияланған экономика бағыты болып саналады. Яғни қазір біз мемлекеттік қызметшілерді дайындаған кезде осы экономика саласында мамандар дайындаған кезде біз бірыңғай ақпарат технология бағытын біз басым бағыт деп беріп отырмыз. Мамандарымыз осы бағытқа лайықталып жасау керек. Неге? Өйткені мемлекеттік қызметте қазір біз осы ақпарат технология саласын бергеннің нәтижесінде қазір біздің жастарымыз, бізден шыққан мамандар мемлекеттік қызметке барған кезде олар уже трансформацияланған мемлекетке дайын тұрады. Трансформациялау деген не деген? Цифрлы үкімет. Үкіметті басқару жүйесі қазіргі таңда өте үлкен өзгерістерге ұшырап жатыр. Енді ол мүмкін сіздерге сезілмес мүмкін, өйткені ол салада жүрмегеннен, бірақ ішінде болатын болса, қазірдің өзінде сіздер оның нәтижелерін көріп жатсыздар. Біздің осы егов саласындағы, электрондық үкімет саласындағы жетістіктеріміз, сіздің үйіңізге қазір мына ақша, коммуналдық жүйелеге ақша төлейтін кезде келетін чектеріңіз, мұның барлығы электрондық салаларға келіп тұр. Қаржылық институт бойынша Каспийдің сізге келіп тұрған счеттары барлығы өзіңізбен бірігіп, бұның барлығы бір ғана Каспийдің жасап тұрған емес. Бұл әртүрлі коммуналдық мемлекеттердің, коммуналдық мекемелердің бірігіп бір платформаға бірігіп жатқаны. Бұның барлығын әрине мемлекет ұйымдастырып отырады. Цифрлық үкімет бұл негізі не нәрсе? Бұл яғни өзіңіздің үйіңізде, болмаса үйіңізде өзіңізге қолайлы жерде отырып, үкіметтен, мемлекеттен өзіңіздің қызметтеріңізді алу. Яғни бұл не? Мынаны елестетіңіздер. Біз бұны түсіндірген кезде былай түсіндіреміз. Мысалға, AliExpress деген программа бар. Яндекс такси күнделікті өзіңіз көріп жүргендеріңіз. AliExpress программасында қалай? Сауда-саттық платформасы. Платформа деген сөз ол программа, сіздің телефоныңызда тұрған программа, үлкен ақпараттық жүйе. Яғни AliExpress программасында қалай? Бір жағында сатып алушылар бар, бір жағында сатушы бар. Ортада тұрған AliExpress программасы бизнестің товарларын ұсынып тұр. Әрі қарай затты сатып алушы таңдайтын кезде не істейді? Ол кіреді AliExpress программасына, өзіне керек затты жазады, әрі қарай дәл сол затты ұсынатын бірнеше компаниялар пайда болады. Олардың отзывтарды тыңдай отырып, оларға берілген бағаларды көре отырып, ең дұрысын таңдап, және ол затты сатып алады. Платформада дәл осылай мемлекетте. Біз қандай жүйеге келе жатырмыз? Цифрландырудың арқасында қазіргі таңда сіз қызметтеріңізді, көп қызметтеріңізді егофтан алу дәрежеге жеттіңіз. Енді қазіргі қызметтеріміз әлде мемлекетте қалып тұрған қызметтердің барлығын цифрлыға шығару қазір жұмыстары, трансформациялау жұмысы жүріп жатыр. Бұл жерде тек қана халыққа емес, мемлекеттік қызметшілерге, мемлекетке жұмыс істеп жатқан қызметкерлерге өте қиын. Өйткені олар, бізде студенттер дайындаған кезде айтамыз, бұрын мысалы өзің естіп жүрген шығарсыз, осы мемлекеттік қызметке жұмысқа түскен, оқып жатқан адамға ой сен ертең мемлекетті басқарасың деп атайды. Біз қазір балалардың миына оны құйып жатқан жоқпыз. Біз айтамыз, сендер басқарушы емессіңдер, сендер қызмет көрсетушісіңдер. Яғни басқару мен қызмет көрсету қараңыз. 10 жыл бұрынғы мемлекетті басқарады деген адамдар қазіргі таңда бүкіл
осы мемлекеттік структурада отырған адамдар, олар уже басқарушы емес, олар қызмет көрсетуші. Осы ұғымды балдар миына кіргізбаған кезде, яғни бұл трансформация, миына мен басқармаймын, мен қызмет етемін халыққа. Яғни ақшаны халық ақшасын өзінің үкіметке беріп тұр, налогтарын, соның арқасында үкімет халыққа жағдай жасап тұру керек, қызмет ету керек. Осы кезде мынау нәрсе пайда болады. Үкіметтегі жалпы біздің үкімет халыққа жағдай жасау үшін ол өзінің үкіметтік принципін емес, халық нені қалайды деген принциппен қарап көру керек. Жаңағы айтып отқан платформада да именно сол. Яғни қазіргі халыққа керегіне олар үкіметтің есіктердің алдында очередьте тұрғысы келмейді. Ең бірінші очередь. Біз сол проблеманы шешуіміз керекпіз. Оны проблеманы шешетін не? Ол кадр емес, басқа емес, оны просто цифрлық платформа шешеді. Қазіргі таңда біз қазір қарап жатырмыз. Бізде қай мекеменің алдында очередьтер көп. Неге ол очередь тұр? Ол біріншіден кімнің кінәсі? Біріншіден ол мемлекеттік структураның кінәсі. Өйткені ол сол очередьті кезекті жасатып қойды. Екінші, әрине, ол халықтың да кінәсі, өйткені ол көп жерде сауатсыз болғандықтан бізде көп нәрсені білмей жатыр. Енді біз енді көп жағдайда осы трансформация нәтижесінде осы кезге дейін 5 жыл бұрын біз осы үкімет тарапына осындай қызметшілерге осыны айтқан кезде халық кінәлі, халықтың сауаттығын көтеру керек деді. Енді біз одан да принциптен өтіп кеттік. Халық сауатсыз емес. Халықтың осы қызметті алу үшін сіздердің беріп тұрған ақпараттық жүйелеріңіз қиын. ЕГОВ мысалға, электрондық үкімет. Осы жерде тыңдап отырған көрермендердің жастарында өздерінің цифрлық қолтаңбасы бар. Көбісіне цифрлық қолтаңба жоқ. Неге? Өйткені ол пайдалану қиын тұғын бізде. Қазір осы өткен 20-шы жылдың жазынан бастап осы проблеманы шешу үшін бұрын осы цифрлық қолтаңбалардың барлығын флешкаға сақтап жүретін тұғымыз. Қазір ол жерге өзіңіздің түріңізді, бейнеңізді барлығын базаға ендіріп қойып, өзіңіздің түріңіз Face ID деп атаймыз. Face ID арқылы кіріп кетуіңізге болады. Уже халыққа жол ашылды. Яғни бұл үкіметтің жасап тұрған қазір халыққа барлық мүмкіншіліктері. Жаңа сіз қандай деңгейде дедіңіз, әлемде 180-дей мемлекет электрондық үкімет концепциясын енгізген. Бізде 2017 жылы цифрлы Қазақстан бағдарламасы енгізілді. Сол бойынша әлемде осы 180-дей мемлекет электрондық үкімет концепциясы бойынша рейтингтер бар. Соның ішінде Қазақстан соңғы 20-шы жылы нәтижесі бойынша біз 29-шы орында болдық. СНГ ТМД елдерінің алдындамыз. Біздің цифрлық үкіметіміз және біздің жасап атқан трансформациямыз Россияның алдынан қарағанда біз 4-5 позицияға алдында жүрміз. Біздің цифрлық үкімет олардан қарағанда жақсы. Ең бірінші алда тұрған мемлекеттер олар Дания, ол Оңтүстік Корея және Эстония. Бұл елдердегі адамға деген құрмет цифра арқылы жасалып тұр, платформа арқылы жасалып тұр. Эстонияның 95%-ға дейінгі мемлекеттің көрсететін қызметтерінің барлығы платформаға өтіп кеткен. Платформаның тиімдісі неде? Сіз былайша айтқанда сол жердегі отырған адаммен байланыспайсыз. Адаммен байланысудың нәтижесінде сіздің эмоциялық нелеңіз болады, оған ашуланасыз, басқа қыласыз. Бұл жерде халық цифрлық платформаның нәтижесінде қазір көп халық үкіметке разы емес жерлер бар. Анау не істеп жүр, мынау не істеп жүр деген сияқты. Цифрлық платформаның кезінде халық кімнің жұмыс жасайды, кімнің жұмыс жасамайды, соны шеше алады. Жаңа Алиэкспресске қайтып келейін. ЕГОВқа адам кіреміз. Біз бір жерге байланысты бір сұрағымыз бар делік. Көздеріңізге елестетіңіздер, сіз кірдіңіз, саламатсыз ба Нұрлан Құлмырзаев, әр жағынан бот шығады, роботтар шығады, сізді не қызықтырады? Мен айтам, жерге байланысты сұрақтарым бар. Жер комитетінің бірден жер страницасын шығарады, бірден ЕГОВтың ішінен әрі қарай тұрады, адамдар, фамилиялар тұрады. Фамилиян сол жер комитетінде жұмыс жасайтын адамдардың әрқайсының астында звездочкалар тұрады. Уже жаңа Яндекс таксиде мысалы сіз заказ берген кезде кімнің звездочкасы балл көп, сол бірінші келеді осы сізге заказбен. Сол сияқты бұда да дәл осы система болады. Кімнің звездочкасы көп, сіз отырасыз, таңдайсыз, сол яғни звездочкасы көп адам ол жақсы қызмет көрсетеді деген адам. Соны таңдайсыз, сіз сұрағыңызды жазасыз. Цифрлық егіз деген ұғым бар. Ол не? Цифрлық егіз мемлекеттік қызметтегі отырған адамдар, сіздің оның кабинетіне кірмей-ақ интернеттен сіз оның бүкіл қызметін ала аласыз. Яғни әрбір мемлекеттік қызметшінің интернетте цифрлық егіздері болады. Сіз сонымен сөйлесе бастайсыз. Саламатсыз ба, менің мынандай сұрағым бар. Ең бірінші мақсат мемлекеттік қызметтегі ол сізді анау справканы әкел, мынаны әкел, ананы әкел деп жұмсамау қажет.
Сізден тек қана керегі бірдемені келісу, болмаса келіспеу деген сияқты сізден ауызша нені алу керек, қалған нәрсесін барын ол базадан алып беру керек сізге. Барлығы базада бар. Сөйтті жаңа мемлекеттік қызметші сіздің жұмысыңызды сол жерде шешіп береді, сосын айтады, тағы да сізге қызмет көрсетейін ба, сіз барлығы жақсы, рахмет дейсіз, онымен байланысты үзесіз. Сол жерде оған 5 балдық жүйемен балын қойып кетесіз да, отзыв жазып кетесіз, мынау жақсы қызмет деп. Қазір арнайы мемлекеттік қызметшілерге бал беретін платформада дайын тұр. Ол запускать етілді, жіберілді. Просто халық әлі оны білмей тұр. Ол ЕГОВтың ішінде сондай платформалар бар. Яғни қарап тұрсаңыз, айдың соңына кімнің отзывы нашар және кімнің балы рейтингісі төмен автомат түрде жұмыстан шығады. Барлығын робот жасап тұрады, интеллектуалды жүйе жасап тұр. Бұл жүйе қашан енгізілді? Енгізіліп жатыр. Енді енгізілді. Бір трансформация процесіндеміз. Эстонияда бұл уже бар, оңтүстік Кореяларда бар, Сингапурда бар. Біз келе жатырмыз соған. Бізде дәл қазір енгізе салуға болады. Бұны енгізу үшін біздің халық пен мемлекеттік қызметтің пока оған ойлары әлі дамымаған, жетпеген. Яғни трансформация деп жатқанымыз сол. Цифрлық үкіметке трансформация біз миымызды бірінші дұрыстап алуымыз керекпіз. Яғни мынандай принцип бар да бізде қазақта. Өткенде де дәл осындай бір лекцияны үлкен ортаға өткізіп тұрсам, ертең біз туралы жаман нәрсе жазып кетсек қайтеді дейді. Халық та айтып жатыр, мен жыным келетін адамға жаман нәрсе жазып кетемін ғой деген сияқты. Яғни қарап тұрсаңыз, адам өзінің пока бізде әзір сондай немізді, өзіміздің жеке пікірімізді, жаман негативімізді жазып кету, біреуді мазақтап кету деген сияқты пока ойда отырмыз. Алдағы 2 жыл осы трансформацияға дайындаймыз адамның миын. Сосын әрі қарай бұл платформа енгізіледі. Негізі барлық заңды түрде, технологиялық түрде бұл платформа уже дайын тұр негізі. Цифрлы команда деген тұжырымдамаға толығырақ тоқталсаңыз. Қазір таңда біз Қызылорда облысында осы трансформация бойынша жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Облыстық әкімшілікпен бірге. Цифрлық команда кімнен тұрады? Ең бірінші, әрбір әкімшілікте, қазір Россияны енді біз көршіміз Ресеймен салыстыратын болсақ, бұл цифрлық үкіметтің өте жақсы дамығаны Татарстанда өте жақсы бар. Қазір соңғы жылы Якутия қосылды. Әрі қарай тағы да Белоградская область деген бар, солар қосылып жатыр. Әрине Москва бар оның ішінде. Солардың барлығын біз алдын ала зерттеп жатырмыз. Бізге ұқсайтын кімдер? Мысалға Якутияның тәжірибесін алатын болсақ, олар не істеді? Якутия республикасына, автоном республикасына 15 адамдай олар алдыда Америкаға барып цифрлық трансформацияға оқытып алды. 9 ай бойы оқытты, оларға тек қана басқаруды емес, оларға бағдарламалауды үйретті, барлығын бағдарлама қалай тұратын, ақпараттық жүйелерді қалай жасайтын, барлығын үйретіп 9 адамды Якутияға, 15 адамды қайтадан Якутияға әкелді. Олар 1 жыл бойы әрбір бөлімге отырып, біреуі әр министрлікке отырды да, соның ішіндегі өзінің командаларын жасай бастады. 3 адам программист, 3 адам менеджер, тағы біреу осындай project менеджер сияқты. Олар оқытты. Бәрін дайындап 100 адамдай бір моментте бастап республиканы цифрлық үкіметке енгізіп жіберді. Цифрлық команда деген сол. Оның ішінде цифрлық әлеуеті бар менеджерлер болу керек. Яғни жай ғана менеджер емес, кәдімгідей нені ақпараттық жүйенің қалай істелетінін түсінетін адамдар. Міндетті түрде бағдарламалаушылар болу керек. Өйткені әр бөлімдер, әрқайсысы өзінің қызметтерін бәрін бағдарлама арқылы халыққа ұсыну керек қой. Сол сияқты тағы да осындай бұларды цифрлық командада ең бірінші бұл SDTO дейміз, Sheriff Data Transformation Officer. Осындай қазір бізде акиматтада осы бөлімдерді құру бойынша ұсынып жатырмыз. Қазақстанда пока әзірге міндеттелген бұндай бөлімдер жоқ, бірақ олар жақын арада осы жылдың ішінде болып қалуы мүмкін. Өйткені біздің көршілес Ресейіміздің өздері де бастады. Әрбір министрлікте осындай цифрлық трансформация деген бөлімдер құрылып жатыр. Ол жақта жаңағы агентстволар құрылып жатыр. Және осы соңғы бір ай бұрын оларда үлкен осы жиналыс болды. Путиннің қатысуымен сол кезде олар әрбір университетте жаңа проректор по цифровой трансформации деген құрыңдар деп уже тапсырма берді. Яғни уже барлығы да цифрлық трансформацияға өту жолдарында. Дәл сол тәжірибе бойынша бізде соны жасаймыз. Әрбір командалар болады. Сол команда бойынша арнайы бұған жауапты облыс әкімінің орынбасары болады. Оның цифрлық әлеуеті болу керек міндетті түрде. Ол жай ғана команда кім сен ба? Мынандай жасай бермес. Ол сол неге кіріп, проблемаға кіріп айта алатындай болу керек.
қазіргі кезде бізден бөлек дамыған мемлекеттерде жасанды интеллектті жасап шығару қарқынды түрде іске асып жатыр. Біздің елдегі мемлекеттік басқарудағы жасанды интеллекттердің рөлі қандай? Сұрағыңыз өте орынды. Жасанды интеллект бізде де жақсы бар, дамыған. Бізде де енді қатты дамыған мемлекеттік секторда ғана, басқа жекелерге ол әлі пока сіздерге көрінбейді ол нәрсе. Бірақ күнделікті өзіңіздің жасанды интеллектке жалпы бір түсіндірме беріп өтейін. Күнделікті сіздің қолданып жүрген телефоныңыздың ішіне жасанды интеллект бар. Өйткені сіз, егер сізде айфоныңыз болатын болса, айфоныңызды бүйтіп телефоныңызды қойып қойыңыз да, сол туралы соның қасында отырып, белгілі бір нені айта беріңіз. Мысалға, камера деп қайта айта беретін болсаңыз, 20 минуттан кейін алып телефоныңызды қарайтын болсаңыз, сізге камера туралы рекламалар шыға бастайды. Өйткені ішіндегі жасанды интеллект сіздің сөзіңізді түсінді, соған байланысты, яғни сіздің қызығушылығыңызды біле отырып, сізге соны таргеттелген жарнама жіберіп тұр. Бұл телефоныңызда тұр деліге. Әрі қарай интеллектуалды жүйелер бізде қазіргі таңда бүкіл камераларымызда бар. Сергек бар, біздегі аркан бар. Ішіндегі ол сіздің машинаның номерін таниды, оны распознавание жасайды, базаға жібереді, сізге телефонға хабарлама келеді. Оның барлығын жасайтын адам емес, роботтар жасайды, искусственный интеллект жасайды. Енді тағы осындай жасанды интеллекттің үлкен базасы қазіргі таңда бізде Қазақстан Республикасындағы 5 министрліктің базасына кірді. Үлкен ол білім және ғылым министрлігі, бұл экономика министрлігіне, бұл жаңа Министерство труда и защиты соған кірді, тағы да қайсына, здравоохранениеға кірді, денсаулық сақтау министрлігіне, тағы да бір министрлік кірді. Осы 5 министрліктің ішіне жасанды интеллект кіріп, министрлерге, сол жерге аппаратқа, соның ішіндегі өзінің шешімін беріп отыр. Мысалға, ол шешімдерді қандай шешімдер? Экономика министрлігіне кірген бұл интеллектуалды жүйе, бұл біздің теневая экономика дейміз, осымен күрес бойынша өте қатты жұмыс жасап жатыр. Өйткені кейбір бағаның нормативтерін, бағаны нормалау бойынша өте жақсы жұмыс жасап жатыр. Адам емес, искусственный интеллект. Яғни базарда тұрған, рыноктарда тұрған бағамен жұрттардың сатып жатқан бағасы, түскен налогтар бар, солардың барлығын анализдей отырып, бағаны 3 есе, 4 есе көтерген, болмаса түсіріп жіберген мекемелердің несін беріп жатыр олар. Мынау мекемелер дұрысымен шот жүргізіп жатыр, бұлар ақшаны жасырып жатыр деген сияқты ақпараттарды беріп жатыр. Білім министрлігінде бұл жасанды интеллект не істеді? Бөлінетін гранттың және Министерство труда защиты соның ішіне еңбек кезет деген үлкен порталды білесіздер. Еңбек кезеттің ішіне жасанды интеллект кірді де, қандай жұмыстарға вакансия бар, қандай жұмыстарға сұраныс бар, және қандай жұмыстарға жұрттар жұмыс таба алмай жүр. Осыны анализ жасады да, және білім министрлігінің жылда гранттарды бөледі ғой, сол екеуіне сопоставление жасады. Сол кезде жасанды интеллект кәдімгідей не берді? Хабарлама берді. Еңбек кезетте ақпараттық жүйе, тағы да не, осындай бір мамандықтар өте переизбыток, яғни ол жерде адамдар жұмыс таба алмай жүр. Ал сендер грантты оларға көбірек бөліп жатсыңдар. Еңбек кезетте жұрттар, жаңағы дошкольное обучение бар, мектепке дейінгі даярлық бар, тағы да жаңағы медициналық мамандықтар бар. Бұларды жұрттар сұрап жатыр. Маған маман керек деп, а мына жақта грант аз. Жасанды интеллект осының бәрін бір-бірімен анализ етті. Министр білім және ғылым министрлігіне не берді? Неге сендер маған грантты көп бөлесіңдер, мына жақта сендер уже жұмыссыз көп деген сияқты. Яғни жасанды интеллект оның бәрін жасап тұр. Жаңағы денсаулық министрлігінде де дәл сондай болды. Берілетін тегін дәрілер болады, сол тегін дәрілерге үнем жасады. Яғни ол қалай? Соңғы Қызылордадағы, басқа облыстағы соңғы 10 жылдағы адамдардың ауру динамикасының барлығын зерттеді. Қай кезде туберкулез вспышка болады, қай кезде төменге түседі деген сияқты, сахарный диабет қай кезде болады, барлығын зерттеп, соның заңдылығын алады да, мысалға бір облыс тұрады да, маған сахарный диабетке тегін осындай дәрі керек дейтін болса, жасанды интеллект сізде ауырып жатқан адам мынандай, болжам бойынша мынандай ғана болады, сізге мынандай ғана дәрі бере аламыз деп, жасанды интеллект уже сол дәрілерге де берілетін үнемдер жасап жатыр. Ең бірінші нәрсе, цифрлық үкімет неге керек деген кезде, ең бірінші бұл ашықтыққа керек. Бұл біздің жүйемізді, басқару жүйесін ашық қылады, көрсетеді кімнің не істеп жатқанын. Екінші, бұл үнемділікті әкеледі. Көп
коммуналдық службаларға келетін цифралар бұл суымызды үнемдейді, светімізді үнемдейді, көп нәрсе бостан бос төлеп жатқан ақшамыздың барлығын үнемдейді. Және әрине үшінші бұл сапалықты әкеледі бізге. Осы үш қағида бізді алдағы 5 жылда біздің Қазақстанда өте жақсы дәрежеге жетіп тастайды деп ойлаймын. Қазіргі таңда енді институтта осы цифрландыруға мамандарды даярлау барысы қалай жүзеге асып жатыр? Арнайы бізде дәрістеріміз бар. Осы басқару жүйесіндегі IT технологиялар, IT инженерия деген сабақтарымыз бар. Осы сабақтар арқылы балдардың біз клиентке бағытталған концепция деген бар. Бізде дизайн мышления деп аталады. Бұл нәрсе клиентке бағытталған, клиент ориентированный подход дейміз. Осыларды үйретеміз балдарға. Яғни бірінші сен адамның миына кіріп, сол адам нені қалап тұр, яғни халық нені қалап тұр, соны біл, и сосын барып соған сәйкес өзіңді жұмысыңды тұрғыз деген сияқты методтарды үйретеміз. Бұл клиентке бағытталған үкімет. Қазіргі бұл цифрлық үкіметтің ең негізгі шарты. Үкімет клиентке бағытталу керек. Екінші жаңа дизайн мышления арқылы оқытамыз балдарды. Project Management деген үлкен курстарымыз бар. Соның курстарын өткіземіз. Жаңағы жобаларды басқару кезінде қалай тиімді басқару керек деген сияқты. Осы дәрістердің ішінде бізде трансформацияланғанда дәрістеріміз уже бізде бар. Енді қазір университет тарапынан осы дәрістерді өзге де оқу орындарына, мысалы колледждерге, мектептерге оқыту, болмаса үйрету, өздеріңіздің тренингтік сабақтарыңыз бола ма, өтіп тұра ма жалпы? Мен сізге одан да жоғарысын айтайын, бұл бізде тек қана университеттер емес, бұл мемлекеттік қызмет мектептері, повышение квалификации, академия госуправлениялар бар. Сол тек қана қызылордалықтар емес, Шымкенттің академия госуправления біздің мамандарымызды жалдайды. Сол үшін онлайн түрде жалдап, біз сояққа лекцияларымызды оқимыз. Енді біз қазір мемлекеттік қызметтің, тек студенттер ғана емес, үлкен мемлекеттік қызметкерлерді дайындау үшін біз қазір осындай республикалық деңгейде біз жұмыс істеп жатырмыз қазір. Курстарымызды алады осындай. Ол мектептерге, әрине ең бірінші мектептермен де бастап жатырмыз. Қазір барлық мектептерге бар. Бұл біздің ғалым сағаты деген сабақтарымыз бар. Мектептерге бар. Цифрлық трансформация, осыны болашақта қандай мамандықтар таңдау керек, және IT мен байланысты мамандықтар қалай жүзеге асырылады, осының барлығын түсіндіреміз біз мектептерге. Нұрлан Серікұлы, бүгін уақытыңызды бөліп, сауалдарға жауап бергеніңізге алғысымды білдіремін. Құрметті телекөрермен, бүгінгі хабарымыз осымен тәмам. Келесі жүздескенше аман болыңыздар.